Аймақ жаңалықтары. Өңірде эпидемиологиялық ахуал күрделі. Қатерлі індеттің құрығына ілінгендердің қатары күн санап артып жатыр. Қазіргі таңда облыстық фтизопульмонологиялық орталығында 186 науқас ем қабылдап жатыр. 10 шақты өліктің жағдайы ауыр. Бүгін облыс әкімі Оңдасын Оразалин медициналық мекеменің материалдық техникалық базасымен танысып, коронавирус инфекциясына шалдыққан науқастардың жағдайын білді. Фтизиопульмонологиялық орталық 500 орынға есептелген, оның 75-і реанимациялық көмек көрсетуге арналған керует. Аймақ басшысы қабылдау бөлмесінен бастап, жансақтау, рентген, диагностикалық бөлімдерін қарап шықты. Медициналық ұйымның бас дәрігері Ерлан Тәтімовтың сөзінше, алдымен түскен науқастардан ПТР сынама алынады. Бұл жерде вирустың бар жоғын небәрі 30-50 минуттың ішінде анықтауға мүмкіндік жасалған. Дәл бүгінгі күні 186 науқас бар, соның 29-ы теріс, яғни пневмонияда, қалғаны коронавирустық, оның нәтижесіндегі науқастар. Енді ол, бүгін біз енді ургентті күн, жалпы күндегі 55-ден 82 адамға дейін науқастар түсуде. Жансақтау бөлімінде бүгінгі күнде 17 науқас жатыр, оның 14-інің жағдайы әлі қауіпті, үшеуі басқа бөлімшеге аударылды инфекциялық. Мекеме толығымен жоғары білікті медициналық кадрлармен қамтамасыз етілген. Орталықта 44 пульмонолог, 19 инфекционист дәрігер жұмыс істейді. Жұқпалы аурулар бөлімінің жұмысына ангиохирург, кардиолог, эндокринолог, невролог, хирург сынды 24 маман тартылған. Өткен жылғы біздің тәжірибеміз бар. Соның бәрін біріктіре келе биылғы жылға дайындық. Ол бірінші кадрлердің өзінің психологиялық дайындығы, денсаулығы және олардың мотивациясы. Олардың жұмыс жасайтын жері. Оған біздерде шлюздік, мынау бағыт және бокстық бағыт бәрілігі істелінген. Дәрдәрмек жеткілікті. Орталықта медициналық препараттардың 4 айлық қоры сақтаулы. Қиын сәтте қысылып қалмас үшін материалдық техникалық жағдайы нығайтылды. Өкпені жасанды желдететін 75 аппарат, биохимиялық гематологиялық талдағыш, рентген диагностикалық қондырғы, компьютерлік томограф, функционалды кереуеттер және тағы да басқа көптеген құрылғылар сатып алынған. Сонымен бірге қуаты минутына 600 литр болатын оттекті концентратты станция орнатылды. Бұл мақсатқа былтыр бюджеттен 618 миллион теңге бөлінген. Ең бастысы, пандемияның бірінші толқында қателікті қайталамауымыз керек, деді аймақ басшысы. Пульмонология орталығына келіп отқаным, қазіргі таңда облысымыздағы эпидемиологиялық жағдай өте күрделеніп кеткеніне байланысты, ковидпен науқастанып қойған азаматтардың саны жерлестеріміздің көбейіп кетті. Біз енді қызыл аймаққа еніп отырмыз. Енді осыған байланысты біздер қандай шаралар қолданамыз деп өздеріңіз баяндап беріп отырсыңдар. Дейтұрғанмен мына былтырғы жылдың жағдайлары бәріңізді есіңізде. Оның бәрі жүрген қателеріміз қайталанбау керек. Менің ойымша біздің дәрігерлер қазіргі таңда көп тәжірибе жинады. Оңдасын Оразалин жансақтау бөлімде жатқан науқастардың хал жағдайын сұрап, сауығып кетуіне тілектестігін білдірді. Ақтөбеліктердің сақтық шараларына селқос қарамауын сұрапты. Әрине, басты мәселе бұл жерде енді жасыратын жоқ, мына өзіміздің жерлестерімізге байланысты. Енді осы жағдайдың күрделеніп кеткені бұл нәрсе өзіміздің мына қауіпсіздік шараларды сақтамағанның кесірі деп мен түсінемін. Енді бұл жерге осы індетке сенігі де болады, сенбеуі де болады, бірақ өздерің қарап отырсыңдар ғой, вирус оған мүлдем мән беріп отқан жоқ. Қаншама адамдар, өзіміздің жерлестеріміз, жас үлкені болсын, жас кіші болсын, науқастанып осы өздеріңіздің орталықтарыңызға келіп отыр. Яғни мына сақтық шараларды қолданған уақытта мына өзіміздің жерлестерімізге де айтатын, мына бірінші өзімізден бастауымыз керек, мына әлеуметтік қашықтықты сақтау, сосын ем еркін мына демалыс орындарына отырып, ой, маған оның нағылар дейсің дегенде, ондай ойдан біз арылуымыз керек. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сүйенсек, өңірде коронавирус инфекциясына шалдыққан науқастарға көмек көрсететін 41 медициналық мекеме, соның ішінде 15 инфекциялық стационар, 21 алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету ұйымы, резервте 5 стационар бар. Қазіргі таңда инфекциялық стационарларда 388 адам ем алып жатыр, 36 адам карантин стационарында. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.